Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Али KZ және де Нұрай. Иә, достар, бүгін біздер қандай челлендж түсіретін боламыз? Бүгін біздер үлкенірек тісте және кішірек тісте О, деген сонда қалай? челлендж. Яғни алдымызға бір нәрсе келеді. Соны қағаз бойынша жасырамыз. Кімге үлкен түседі, үлкен қылып тістейді, ал кіші Йо. түссе, тек құтақандай. Құттай ма? Құттай дегенді түсінбейді, кішкене тістейді да? Кішкене Иә, ғана короче, тістейтін кішкене болады. тістейді. Ал олай болса, давайте қағазбен сразу ойнатып кетейік, Иә, достар, сразу. ойнатпай Біздің тұрып. Давайте. алдымызда уже тамақ бар. Давайте ойнатпай тұрып не сұрап аламыз әдетте? Әрине, лайк пенен подписка, достар. Давайте, достар, тіркеліңіздер. 60 мың болыпсың ғой сен уже, бар Иә, ғой. мен 60 мың болдым. Жақында 100 мың да боламыз, бұйырса. Бұйырса. Және күміс кнопканы алатын боламыз. Иә, достар, давайте максималды түрде жеңгелердің арнасына тіркеліп тастаңыздар. Біздер әдемі челлендждер түсіреміз. И және де, достар, келесі челленджді осы кезден комментарийға жазып отырыңыздар. Қандай челлендждер түсірейік, достар, комментарийға жазыңдар, біздер соны түсіреміз. Короче, міне, қағаздың ішінде кіші, үлкен да? Иә, жазу бар. Кіші, Давай. үлкен. Иә, кіші, үлкен деген қағаз. Ал. Короче, қойып тастаппын ғой, ё-моё, қойып тастаппын ғой. Мынаны ашайын деп жатырмын ғой, мынаны көрейікші бірінші, давай. Давай. Не мынау? Где сары. Фрукт, да? Фрукт, фрукт, Иә. достар, сары. Сары екен. Қандай, достар? Банан естеріңе түсті ғой. Жоқ, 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 бұл банан емес. Не мынау? Что-то алма ма? Давайте бірінші көрсетейікші, достар, сіздерге. Не? Груша ма? Алма или груша? Груша емес мынау деген, сары ғой, қараңдар, сары Сары. груша бола ма? Болады ғой, Алмаға да? ұқсайтын сияқты ма? Алманың бірақ ішінде Қап-қатты груша, екен, е, қап-қатты. груша, достар, мынау. Жоқ. Мынаны істей аламыз ба? Иісі де күшті екен. Давайте онда көреміз қазір, кім қалай иіскейді екен. Ой, иіскейді екен емес, тістейді екен. Короче, давайте көреміз. Үлкен дейді. Маған үлкені түсті. Ё-моё, тісің сынып қалмасын. Кіші, достар, кіші рет мен кішкентай тістеймін, мен бірінші бастайын, кішінің жолы жіңішке. Мә, сен кішің андай болса, үлкенің қандай болады? Я, кіші деген мынандай бола ма, не? Не? Мынау құп құры айба ғой мынау. Айба дегенді білесіңдер ма, достар? Айба? Мм. Мен бұрын кішкентай кезімде бір екі рет жеп көрген шығармын. Айба деген жемісті білесіңдер ма? Комментарияға Күшті ма, жазыңдар. дәмі қалай? Болады, емес бірақ па? құрғақ. Құрғақ. Аузың айналасы кеуіп қалады. А, давай. Давай бір үлкендеу қылып тістеуің керек. Үлкен қылып тісте. Тісің сынып қалмасын, жұғынып мына жер төрт тісің жатпасын. Өтпейді ғой мынау. Өтпейді, қатты екен. Қап-қатты. Достар, айба деген зат қой мынау деген. Аузымды Ё-моё. құп құрғақ қылып тастады. Иә, айналасын бәрі құп құрғақ болып қалады. Короче, өттік па, тістедің ба? Мхм. Тістедік, достар, бізге келесісін алып қойды. Қышқыл екен. Ал, достар, алдымызға келді. Келді. Енді Қағазды. давай бірінші енді қағаздан бастайық та, давай. Камераға қаратып қоямыз. И маған кіші дейді ғой тағы. Тағы маған үлкен екен. О, достар, маған кіші түсті. Мен кішкентай қылып тістеймін. Ал давай, ішінде не бар екен көрейік. О, көрдің бе? Көрдім. Қалай екен? Бұны шикілей біртүрлі емес па? Ей, нормально кете береді, достар, мен жақсы көремін. Не? Маған неге бірақ кіші түсті? Ё-моё, бұл мусульманский сосиска. Иә. Сосисканың қазақшасы не еді? Шұжық па? Шұжық па? Походу, шұжық, иә. Иә. Ал енді бұны біз кішкентай қылып Мен тістеуіміз керек. үлкен Давай онда қылып біреуін аша тістеуім қояйық. керек. Давай сенікін экономдайық. Давай, давай, көрейік. Мен кішкентай қылып, сен үлкен қылып тістеуің керексің. Енді тістейін жатыр ғой. Давай, мына бәрін тістеп аласың. А. Мен кішкентай тістеймін. Үлкен қылып тістегім келіп кетті ғой. Бірақ мынау біртүрлі екен де. Шикілей жеген біртүрлі. Ішінде су бар ма? Андай да біртүрлі. Мынаны пісіріп жеген жақсы ғой. Иә, пісіріп жесе керемет болады, достар. Сіздерге пісіріп жеген ұнай ма, осылай шикілей жеген жақсы ма? Маған әсіресе бар ғой, анау анда қуырған жақсы ғой, бүйтіп андай. Қуырғанда қалай шоққа да. Шоққа? Мә, сен көрмедің бе, не? О, пісіріп беретін болады, достар. Мынаны бар ғой, уголға қойып, қап-қара қылып пісіріп. Мынандай болады, шашлык. Күтейік онда. Иә, достар. Так, әу, келесі тамақты әкел. Ал, не бар деп ойлайсың ішінде? Күшті зат деп ойлаймын енді. Не салды екен? Күшті зат, Не салды екен? тәтті ма? Қарап аламыз да. Тесік. Тесіктен қарап аламыз. Не дедің жаңа? Тәтті. Шынымен, прикинь? Қойшы. Ей, тәтті болғанда тәтті анау деген бар ғой. Қараңғы. Қара, қара, қара. О, так, енді мен Күшті. менің жақсы көрмейтін нәрсем, вообще жақсы көрмеймін. Қойшы. Баяғыда бір стоматологтан таяқ жегесін вообще жемеймін мен деген. Біліп отқан шығарсыңдар не екенін. Тәтті дегенде кәдімгідей тәтті. Маған К деді ма? А, жоқ, үлкен екен. Ё-моё, Үлкен. маған қатарынан кіші түсіп жатыр ғой. Жақсы болды. Мә, тағы Смело, үлкен. жақсы болды. Бұл деген, достар, не деп ойладыңдар? Комментарийға мына миларыңмен біліп отырдыңдар ма? Білген адамдар красавчик. Әрине, бұл шоколад. Шоколад, мен үлкен Шоколадный. қылып пісіп алайын. Ё-моё, ана үлкен болғанда қалай ол деген? Не қыл сен, мына біреуін жей ғой. Мен Мынаны ма? Иә. Ертең тісім ауырды, Ойбай. Ойбай, тісім ауырды, бірдеңе деп ертең не қылып жүрерсің? Мені стоматологқа әуре қылып жүрерсің. И еще қатты ғой мынау. Қайсы? Мен тек біреу ақ жедім. Е, біреу болады ғой саған. Мен үлкен ғой, сен үлкен. Ё-моё. М. Тісім. Күшті. Тістерің шірімеу үшін бар ғой, достар. Лайфхак айтайын ба? Тек бұны сорып жүресің ғой, ана тістеріңді жақындатпайсың. Просто жегеннен кейін жуып тастасам болады ғой. А, бола ма сөйтуге? Ал, келді. Иісі шығып тұр, иісі маған мүлдем ұнап тұрған жоқ. Шоколадты иісі шықты маған әлі. Әлі ма? Иә, маған шоколадты иісі шығып тұр. Короче, достар, мынаның ішін ашып көреміз. Бұл не? Мә. М? Ё-моё, ей, ана қағаз ойнатып алайық. Ё-моё, достар. Маған кіші түсін, сен алып алдың ба уже? Той. Кіші дейді ғой саған. Мынау Кіші. нечестно бар ғой. Кіші өзің алдың, Маған да өзің. бер, маған үлкен Енді түсіп енді жатыр ғой. өзің алдың мынаны. Енді мен ойнат деп жатырмын, маған беретін шығар деп жатсам, мен, может, алатын шығармын. Өзің бірінші алдың. Давайте енді көр ал. Көрші. Мынау енді не деп ойлайсыңдар? Так, мына жерде жазуы бар, кальмар дейді. Игра кальмаров. Игра в кальмара. Кальмара естеріңе түсіп кетті Сонда ма? бұл рыба, да? Міне, рыб кальмар дейді. Ценасы 6170 теңге дейді. Ужас. А, сумма деген міне, цена А. астын басқа екен. Код ау деймін ана. Ё-моё, достар, мынау кальмар деген, кальмар деген не екенін білмесеңіздер, мынау не екенін білмесеңдер, міне мына жерге шығатын болады. Көрдіңдер ма? Міне қара, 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 міне, міне, міне. Кетпат, кетпат. Міне, міне тұр ғой, міне, міне. Шы, соны жейін деп жатыр. Мына қара, үлкен еще. Үлкен, сен мынаның бәрін жеуің керексің ғой, мә. Ей, жоқ. Мынау бар ғой, меніңше, копченый, да? Копченый, иә, анау кальмар етін қуырған ғой. Фу, мен мынандай нелер жемеймін, рак дегендер болады ғой, мен кальмар, пальмар Давай деген мен жемеймін. осыны жеймін. Серьезно? Сен жей аласың ба, не? Жеп көрейік. Давай, жеп көр, өлмейтін шығарсың. Иіскемей, иіскемей жеу керек. Так, мен кішкентай тістеуім керек қой. Мен әрине, міне. Міне, онда менікі. Ей, болмайды. Сенікі деді Е, ғой. мен кішкентай, мен өзім білем қандайын жеймін, сен үлкен деп тұр Міне, саған. менікі де сенікіден үлкен болса болды ғой, главное. Ал жеп көрші, ал дәмін татып көрші, нормально шығар, ащы шығар. Нормально ма? Жей алмайсың ба? А, мен шығарып тастаймын. Мынаны көрейін. Жоқ, мен жей алмайды екенмін. А, мен де жей алмаймын, достар, мынаны. Ал, достар, Осы жолы жақсы тамақ болатын шығар деп ойлап тұрмын. Иә, давайте онда қағаз ойнатайық қарамай тұрып. Так, қағаз біреуін аламын. Неге бір өзің алып алмадың бірінші? Қорқып қалдың ба? Иә, уже. Прикинь, мына қара. Ту, не пәле. Ё-моё, қатарынан Тағы да үлкен. Кіші түсіп, сені бір рет нормально қылып тойдырайын деп тұр ғой өзіңнің каналыңда, өзіңнің видеоңда. Ал, Короче, көрейік ал. ал енді. Давай, ішінде не бар екен көрейік бірінші. О. Неге осындай ол? Мінекей. Мына кішкентай түседі. Мына болмайды мынау, е. Сонда біреуін саған жесін, біреу маған жесін деп тұр ма? Жоқ та. Енді Сен үлкен, А, онда мен давай, үлкен онда. тістеймін, сен кіші тістейсің. Мынаны деген, давай онда Сен бүйтіп кіші бер, бер, тісте бер, ғой. бер. Тұра. Берші. Мына, мына, мына. Сол үлкен саған. Сен енді қалғанын жемейтін шығарсың. Жоқ, мен мынасын жеймін, міне болды. Давай, міне қараңдар, достар. Қара, ағын. Болады сол, ана бәрін тауысуға болмайды оның. Саған тек бір үлкен рет тісте деген. Давай. Күшті ма? М. А, банан жақсы көресіңдер ма, достар? Давайте лайктардың басында. Смело, бол, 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 бол. Өйстіп ойнадыңдар ма еще? Бәріміз де ойнадық қой. Давайте, достар. Ал сіздердің денсаулықтарыңыз үшін. Қалай кетті? Манадан кейін дәл кетті. Иә, денсаулықтарыңыз үшін. Ал, достар, Келді. Алдымызға келді. Мынаның сыртында қағаз бар екен. Ана қараңдар, достар. Не салып жіберген мыналар, а? Көрейік. Давай. Давай, көріп алайықшы. Көріп алайық. О, Күшті. Күшті, мынау сыймай тұр ғой еще. Сый берсін. Тұра тұр, қарабаймыз, айналдырып қарама сен. Айналдырып, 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 давай. Давай, мен біреуін алайын, міне. Маған үлкен түссе екен енді. О, мынаны көріп тұрмын, прикинь. Мә, күші. Үлкен. Үлкен, үлкенірек тістеймін мен, достар, қараңдар. Бұл пицца. Пицца болғанда қандай мынау? Мә, ерекше пицца екен. Мынаны сен ба пісірген? Мен десем ұят шығар. Иә, мынау, достар, қараңдар, ей. Мынандай пиццаны көрдіңдер ма сендер? Мынау трехэтажка деп аталады. Яғни үш слой да? Үш слой ма? Иә, қараңдар, ішінде де бар ғой, енді сен тік Қара, міне, бірі, екі, үш, Иә, үш үшеуі наны бар, көрініп еще тұр. Орталарының Ә. әрқайсысында сырмен кәдімгі Иә, кәдімгі нелер куриный да? добавка жасалған. Иә, давай. Ал, жеп көрейік. Сен кішкентай тістейсің, ей. Ей, жей берші. Әй, жоқ, жоқ, сен мынаны бірінші аңду керек. Ей, мынау болмайды, ойынша артты ойынша. Онда сен мынаны бір тістеген болса, мен полныйын тауысып тұр ғой маған. Үлкендеуін алайыншы. О, міне. Жирный. Ал, қарны ашып отқан адамдар, ренжімеңіздер, телевизорден де көріп атсыңдар бізді, соткіден де көріп, қарындарыңыз ашып отырса, ренжімеңіздер. Мен жемей-ақ қояйын десем де. Де? Сіздер үшін жемей-ақ Иә, қояйын сіздер деп па? үшін жемей-ақ қояйын или былай жей салайын да. Бұлар, бұлай нечестно ғой. Иә, бір рет тістедің ба, бұлар? Мен кішкентай қылып тістеп отырмын. Не, сен кішкентай тістедің ғой. Қара, сенікімен бірдей, мынаны қара. Мынаны қара. Тағы бір тістейін. Бұл көзіңді қызармашы, бұл тиісті. Манадан бері маған кішісі түсіп, именно күшті кезде үлкені мына түскен. Ладно. Ал, достар, Келді. Келді. Енді қарап аламыз ба? О, рахмет, достар. Мә, давай. Енді маған үлкені түссе, Давай. Ой, күшті. Мынау дейді Мә, ғой. Үлкен. О, үлкені түсіпті, достар. Маған, әрине, біліп тұр ғой мен нені жақсы көретінімді, қараңдаршы. Енді маған кіші түсіп тұр. Себебі бұның ішінде тағы да тәтті. Тәтті болған ба? Тәтті мынау. Не мынау? Мынандай. Торт па? Чизкейк. Чизкейк па? Чизкейк, иә. Енді бұны қалай жейді? Әкел, мен кішкентай қылып тістеп алайын. О, достар, мынаның бәрін аузыма салып жібер. Мен Мынау күшті алынбай чизкейк асты ше. Қатып жатыр ғой, мұз болып. Ё, мынаны қара. Күшті ма? Ммм. Мына қарашы. Жұп жұмсақ ау деймін. Күшті ма? Ммм. Ммм. Ну, түсті шоколадтар. Ммм. Тағы жеуге болмайды да маған. Ауызға салғанда еріп кетеді ғой кәдімгі, иә? Дәл да? Кім бізге салфетка әкел, и мынаны алып кетіп, басқасын алып кел бізге деген. Маған нормальный мынандай мына үлкен түсетіндей қылып әкелші. Күшті екен. Ё-моё, болды, мынаны қазір видеодан кейін өзім шаймен ішіп. Да? Или сен ба? Или сен ішесің ба шаймен? Иә да. Екеуміз ішейік, давай. Давай. Ал. Келді. Иә. Так, тағы да күшті сәт деп ойлаймын. Иә, ол үшін давай Маған енді. үлкені түссін. Иә, саған түсер. Маған қазір Е, үлкен менде. Қойшы, кіші. О, кіші, достар. О, кіші. Кіші түсті, давай сал онда, мә. Так. Так, бұның Көрейік. ішінде не бар? Көрейік ал. Бұл не? Қайсы? Ойбай. А, жақсы болды. Міне саған. Бағанағы біздің ана испанский чизкейк еді, енді мынау Казахский, достар, нағыз Казахский казахский. дей ма? Бал қаймақ. Бал қаймақ. Көрейік ал, казахский нағыз. Бірақ бұл чизкейк, енді қазақтың чизкейгі. Енді бұл зауыттан шыққан байқалмақ қой, байқалмақ қой. Қалай еді? Бал қаймақ. Бал қаймақ. Қазақша бал қаймақ қой. Маған Короче. үлкен түспеді, кіші түспеді. Қудырма сен адам, саған үлкені түсті. Сен Маған біреуін жеу. кішісі түскен сияқты. Испанский чизкейкті жегенше, казахский бал қаймақты же. Мә, Мә, кішісі түсті маған. Кішісі емес, ей, кішісі емес, үлкені. Бұны жегін. Мә, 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 бөлініп жатыр екен. Міне, достар. Маған кішкентай мынау болады ғой, міне. Мына шаймен ішу керек. Туф, мына ауылдың сезіліп жатыр ғой маған. Дәл екен, достар, салмағы 200 грамм. Құрамы түйе сүті дейді, түйе сүтінен жасалады екен. Бәсе, айран шұбаттың дәмі уже білініп жатыр. Ауылда тұратындар біледі, достар. Балқаймақтың қандай мықты Негізі. екен. Иә, ауылдың құрты бәрі натуральный ғой да. Так, енді бізге әкел тағы да. О! Келді. Иә. Енді Так. маған кішісі түсе берсе екен. Давай. Әрі бір жеп тойып кеттім уже. Ё-моё, тек маған бір рет үлкен түсті ғой, еще пиццада ғой. Та, маған везет қой. Кіші, О, маған. кіші түсті. Кіші дегенге қуанып отырмын. Ё-моё, маған екінші рет үлкен түсті. Енді мынау енді жесткий зат болмасын, маған керек емес. Мен жүрегім шыдамайды, мен әлсізбін. Ё-моё. Так, Ал, ашып көрейік. Мынаны деген, мә, сүйем ғой мен деген. Солай ма? Сүйіп жеймін ғой мынаны деген мен. Қатты күшті емес енді бұл. Қатты күшті емес, бірақ, достар, бұл Барни. Барни. Барни жақсы көресіңдер ма? Короче, саған не түсті? Қабығы ма? Короче, тәттіден тәтті болып кетті. Тәтті көрермендер үшін барлығы тәтті болсын. О, Барнидің сыртында бүйтіп қойған. Мынандай бір бүйтіп бүйтіп тұратын, бүйтіп тұратын. Бит бит. Бүйтіп тұратын коробкасы болатын еді ғой ішінде де. Иә, бірақ шынымен де да. Мен- Мында ондай жоқ Мынау екен. қара, мынау. Мынау саған алып значит, андай оригинал емес деп. Давай онда сен құлағын же, мә. Мә, жаман не қылған жоқсың Мә, ба? мә, аяғын жей ғой, аяғын. Аяғын бердім Барнидің. Нан деген кәдімгі оюмен жейді дедім ғой баяғыда. Ё-моё. Мына денесін жеймін бірінші. Баяғыда? Басын Сен кішкентай қалдырамын. кезде бұл болған жоқ шығар. Енді баяғыда болғанда, кішкентай кезде болғанда, андай нормальный кездерде да осы бір Нормальный кезде Барни жедім, Барни. 10, 10, 10, 14, 13 жастарымда. Мә, мынаны деген үлкен жігіттер де жақсы көреді. Мынау жынды ғой мынау деген, достар. Давайте комментарий жазып көріңдер. Барни жақсы көресіңдер ма? Мынау деген үйде деген андай тісің қышиды ғой. Сол кезде я көп сөйлеп кеттім. Болды. М. Істедің ғой, болады. Басы тым тәтті ғой. Қоямыз. Шаймен ішеміз қазір. Осы соңғысы дейді ғой. Иә, айтпақшы, осы соңғысы. Енді осымен біздің видеомыз аяқталды. Видеоны тоқтатпастан бұрын сіздер міндетті түрде лайк пенен подписка жасап Иә, кетіңіздер. достар, 70 мыңға давайте енді жеткізіп жеткізіп тастайық. тастайық, иә. Содан Ары кейін қарата 100 мыңда боламыз, бұйырса. Бұйырса. Давайте, достар, аман сау болыңыздар, келесі кездескенше. Және де комментарияға жазып кетуді ұмытпаңыздар. Қандай челлендждер түсірейік? Мана видеоның басында да айттық, енді соңында да айтайық. Давайте челлендждердің бәрін жазып кетіңіздер, біздер ұнайтын болса толығырақ жазып кетіңдер. Короче, мынандай кезде мынандай бүйтеді, бүйтеді дегендей қылып та. Біз Жаман көп сөйлейтін болып кетіпті ғой. Иә, достар, солай емес, смело лайктарын басыңдар, каналға тіркеліңдер. Давайте, аман сау болыңыздар. Мына жерде шыққан екі видеоны көріп тастаңыздар. Ә, өз каналым сияқты болып кетті ғой. Давайте, достар, Давайте. короче, инстаграм, инстаграм бәрі бар астында, тіркеліңіздер. Инстаграмда. Давайте. Давайте.